Ресейдің Алтай республикасында қазақ тілі бойынша жалғыз білім беретін аудан Қосағаш болып табылады. Сол себепті тілін жоғалтпаған ұлт білімдерін де төл тілдерін де алалады. Аталмыш аудандағы ағайынның тіл мәселесі қалай шешілуде? Тілшіміз айтсын. Ресей жерінде жалғыз Қосағаш ауданында ғана қазақ тілі пәні балаларға оқытылады. Тіпті оқулықтарында жергілікті ұстаздар жазған. Бұл үрдіс шүй қазақтарында жылдар бойы жалғасып келе жатыр. Қосағаш ауданында 12 мектеп бар. Соның 8 мектебінде қазақ тілі мен әдебиет пән ретінде оқылады. 2021 жылы біз қазақ тілі мұғалімдері мен бастауыш сыныптарына қазақ тілі пән оқулықтары шығардық. Өзіміз жазып шығардық, бірден 4-ші сыныпқа дейін. Қосағаш, яғни шүй қазақтарының мақалдап, мәтелдеп сөйлейтін өзіндік стилі бар. Оған себеп мектеп бағдарламасындағы қазақ тілінің болуы. Балаларға өте жеңіл берілген, барлығы қазақ тілінде бұл әліппе оқулығы. Бұл жерде тек қана тапсырмалармен бірге әліппе болғандықтан әріптерді үйретеміз. Әріптермен бірге әріптердің дыбысталуын үйретіп жатырмыз. Аудан орталығының өзінде екі білім ошағы жұмыс істеп тұр. Мыңжарымға жуық оқушы үш тілді қатар еркін үйрене алады. Жаңа стандарт бойынша бізде ана тілі деп кірген. Ол ана тілі бізде бөлінеді. Мемлекеттік тіл орыс тілі. Және біздің республикамыздың мемлекеттік тілі Алтай тілі, және осы біздің осы жергілікті тұрғындарымыз тілі қазақ тілі болып кіріп жатыр. Тіл және әдебиет пәндері бойынша білікті 22 маман жұмыс істейді. Земфира Солтанова осы елді мекенге көршілес Моңғолия және Қазақ елінде жоғары білім алып, өз туған ауылына қайта оралып ұстаздық қызметін жалғастыруда. Бірден десе мұғалім боламын деген бір ой туды. Сонан кейін бітірген жерім, сабақ тауысқан жерім жәнегі көршілес мемлекетте Баян-Өлгей аймағында 4 жыл оқып сабағын колледж таустым, сосын десе жәнегі Семей қаласында, Семипалатинский государственный университет дейді ғой. Иә, сонда десе жоғары білімді содан алып. Балаға деген менде десе көбінесе махаббат, көбінесе баладарды өте жақсы көремін де, соның кейін десе жәнегі баладарға қандай да бір десе өзіміздің ұлтымыз жағынан жәнегі қандай да бір қандай білімімізді беріп жәнегі салт дәстүріміз болсын, сонда жағында бір раз дәріптеп үйретсем бе деп деген мақсатпен жәнегі осы салаға. Айта кетейік, зияткерлер түрлі республикалық сайыстарға жиі қатысады. Тіпті жыл сайын халықаралық Айқанат олимпиадасында да Қосағаш оқушыларын табуға болады. Байтұрсын Жұмабай, Алексей Михедов, Ертіс Ақпарат, Ресей, Алтай республикасынан.